Алматыда екі автобус соқтығысқан кезде зардап шеккен 9 адам ауруханада жатыр. Дәрігерлердің айтуынша барлығының жағдайы жақсы. Ал полиция қылмыстық іс қозғап, тиісті сараптамалар тағайындады. Бейне бақылау камерасына түсіп қалған жол көлік оқиғасына талдау жасалды. Әзірге белгілісі, қоғамдық көліктің 35 жастағы жүргізушісі бағдаршамның тыйым салынған белгісіне өтіп, басқа автобусқа соқтығысқан және жол шетінде тұрған жаяу жүргіншілерді қағып кеткен. Оқиға орнында 37 жастағы ер адам көз жұмды, медициналық көмекке жалпы саны 21 адам жүгінген. Бүгінгі таңда жол оқиғасы салдарынан 9 адам ауруханаға жатқызылды. Жағдайлары орташа тұрақты. Көбінің диагнозы ми шайқалуы, қолдары жаңағы ұшып болған диагноз алған. Ешқандай науқас реанимацияда қазір түнде жатқан жоқ. Қазақстанға коронавирустың жаңа штамы келуі мүмкін. Цербер деп аталатын COVID түрі Еуропада тараған. Қазіргі уақытта Ресейде де тіркелді. Мамандардың айтуынша микронның жаңа түрі тез жұғады, бірақ аса қауіпті емес. Белгілері тұмауға ұқсайды, адамның қызуы көтеріліп, буындары ауырып әлсірейді. Каспийдің жағалауынан 100-ден астам өлі итбалық табылды. Су жануарлары Форт Шевченко қаласы мен Баутин ауылының ортасындағы теңіз жағасына шығып қалған. Мамандар әр жерде шашылып жатқан итбалықтардың өлексесін жинап алды. Жануарлардың денесі ыдырап кеткендіктен зертханалық зерттеуге жата ма, жоқ па, әлі белгісіз. Сондай-ақ су мен топырақтан сынамалар алынды.